Ел экономикасын еселеу мен, оны бәсекеге қабілеттілігін арттырудағы негізгі табыс кілті экономиканы әр тараптандыру. Ал оның басты бір сегменті агроөнеркәсіптік кешенді дамыту. Бұл ретте дәстүрлі салалардың дәрмені күштірек екені белгілі. Десек те басқа жақтарға да бас бұратын кез келген сияқты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында Қазақстанды алма мен қызғалдақтың отаны деп бекер атамаса керекті. Мұның астарында жаңа міндет жатқаны анық. Біздегі алма да қызғалдақ та генетикалық ресурс. Осылардың ген арқылы ғана жаңа сұрып жасалады. Ал қазіргіде экологиялық ахуал ушыққан уақытта таза өнімге тапшылық әлдеқайда жоғары. Осы тұрғыдан есептегенде генетикалық ресурс дегеніңіз баға жетпес байлық тіпті мұнай мен газдан да мол табыс көзі болып табылады. Өкінішке қарай, қырдың гүлі қызғалдаққа қауіп төніп тұр. Қандай қауіп екенін Гүлмайра Қуатбайқызы баяндайды. Өсімдіктің қызыл кітабы, оның ішінде қаншама өсімдіктің түрлері бар. Соның ішінде мына кітаптың бетіне әдейі қызғалдақ таңдап алған. Себебі дала гүлінің қазақ халқы үшін орны ерекше. Көктемнің, жаңа өмірдің, жаңғырудың жаршысы. Тіпті ғалымдар қызғалдақтың биологиясын адам өміріне теңейді. Дән жерге түсті, енді гүл болып шыққанға дейін 10 жылдан 15 жылға дейін уақыт кетеді. Жалпы 70-80 жыл. Көп жағдайда қызғалдақтың жасын адаммен теңестіреді. Анау жас кезі, балалық кезі болады ғой, адамда балалық, сосын бозбалалық, сосын ересектік, сосын қартаю. Бұлады да сол сияқты. Сонда қазақ жас қызды қызғалдаққа теңейді. Екеуі де нәзік, көркем жаратылыс. Гендік рухани құндылықтар ана арқылы таралатынын білген ұлтымыздың қыз балаға құрметпен қарауы бұл гүлдің ерекшелігін аңғартса керек. Халқымыз ежелгі дәуірден бері қызғалдақтың көркіне қызығып қана қоймай, емдік мақсаттарда да кеңінен пайдаланған. Қызғалдақтың әсіресе бауырға ем екендігі, оның құрамындағы крахмал мен белоктың өзі аз көрсеткіш берсе де, оның өзі адам баласына бауырды қайта қалпына келтіруде, емдеуде үлкен мәні зор. Гүл патшасы қызғалдақ біздің жерімізде Тянь-Шань тауларының етегімен Шөлейт даланың түйсер тұсында пайда болған. Бүгінде жер жүзінде қызғалдақтың 3000-нан астам түрі бар. Олардың дені Қазақстанның дала қызғалдағының ұрпағы дейді ғалымдар. Это уже ученые доказали, что... Ғалымдар 20 жыл бұрын жабайы қызғалдақтың Қазақстанның оңтүстігінде өскендігін дәлелдеді. Қырғызстан, Өзбекстанда да бар. Ең көп түрі біздің елде тараған. Мысалы, Шу-Іле тауларында өсетін ригелия қызғалдағын өзге жерден кездестіру мүмкін емес. 2002 жылы Нидерланд корольдігіне жасаған ресми сапар кезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа сол елдің ханшайымы Беатрикс Ұлы жібек жолы ғасырлар бойы Еуропаны Азиямен, сондай-ақ Қазақстанда Нидерландымен байланыстырып тұрды. Осы байланыстар біздің елімізге қызғалдақ гүлін әкелді. Қазіргі кезде қызғалдақ нидерландықтардың номер бірінші экспорттық тауары. Сол үшін де сіздің елге қарыздармыз деген екен. 4 ғасыр бойы Голландия мемлекеті қызғалдақты өсіруден, оның неше түрлі сорттарын шығарудан, әлемге таратып, табыс табудан дүние жүзінде бірінші орын алатын орталық. Мысалы, әр жылғы табысы, енді мен әртүрлі мәліметтерге байланысты айтатыным, $500 миллион. Голландықтар, енді мына бізден шыққанын олар негізі біледі біздің жерден. Соған байланысты болу керек, бірнеше қызғалдақтың аты Қазақстанмен байланысты. Мысалы, Алматы деген сорты бар, Астана деген сорты бар, президент Назарбаев деген. Жылына 15 күн ғана гүлдейтін қызғалдақ жазиралы кең даланы одан сайын асқан сұлулықпен әсемдікке бөлейді. Дала гүлін көздің қарашығындай сақтау үшін еліміздің бірқатар өңірлерінде жыл сайын дәстүрлі қызғалдақ фестивалі өткізіледі. Түркістан өңіріндегі Шубай қызыл шоқасы көктемде құдды бір қызыл кілемге оранғандай күй кешеді. Бұл төбені сақтауымыз керек біз. Жаңада мен ұсынысымды айттым, бұны қоршауымыз керек. Бұны қазір бұл жайылым, 60 гектар жайылым болып тұр. Бұл жайылым болып қала берсе тозып кетеді, қызғалдақ қаша береді. Қызғалдақ ұлы даланың жеті қырының бірі. Тарих мен табиғаты халқымызбен тамырлас. Өз әдемілігімен қазақтың ғана емес, әлем жұртының жүрегін жаулады. Елімізде қырық гүлінің 42 түрі өседі. Оның 18-і қызыл кітапқа енгізілген.
ал 12-сі эндем, яғни Қазақстаннан өзгелде кездестірмейсіз. Жер бетінен мүлдем жоғалып кетпес үшін ғалымдар гүл патшасын жылмауға кеңес береді. Ал жақындарымызды жылжайда өсетін мынадай қызғалдақтармен де қуантуға болады. Гүлмайра Қуатбайқызы, Болатбек Табалдиев, 7 күн.